Бүгінгі Астанада өтіп жатқан бүкіләлемдік мұнай кеңесі отын нарығындағы бірқатар проблеманың басын ашып көрсетті. Атап айтқанда, мұнай бағасының құбылуы бірқатар әлем елдерінің экономикасына кері әсерін тигізіп тұр. Айталық, қара алтын құнының өсуі Украинадағы инфляцияның артуына сеп болған. Жанар жағармай импортына 80% тәуелді ел, кәсіпорын және халық тұтынатын газ бағасы, сондай-ақ мотор отыны құнын өсіруден басқа амал жоқ. Кейін Аида Қыдырбай жалғастырады. Украинадағы жанармай бекеттері ай емес, тіпті апта сайын отын бағасын өсіруге мәжбүр. Салдарынан елдегі азық түліктен бастап, қызмет көрсету мен коммуналдық төлемдердің де құны бір орында тұрған жоқ. Мемлекеттік нафтогаз компаниясы 1 қазаннан бастап, кәсіпорын тұтынатын газ бағасын 10%-ға өсірді. Халықаралық қаржы қорының талабы бойынша Украина үкіметі жылыту маусымы кезінде қуат көздері мен халық тұтынатын газ бағасын 45%-ға дейін арттыруға мүдделі. В Украине практически каждую неделю растут цены на топливо. Әлемдегі мұнай бағасының өсімі Украина экономикасына кері әсер ететін жайт. Украинада отын бағасы тұрақсыз. Апта сайын жанармай бекеттеріндегі бензин және автогаз құны көтеріліп жатыр. Халықты әлеуметтік төлемдердің емес коммуналдық тарифтің артқаны күйзелтеді. Украинадағы базалық инфляция деңгейі 9,15%-ды құраған. Сала мамандары жыл соңына дейін бұл көрсеткіш 12%-ға дейін жетеді деп болжайды. Инфляцияның артуына ұлттық ақшаның құнсыздануы мен тауар тапшылығы да тікелей әсерін тигізіп тұр. На фоне растущих цен на нефть и нефтепродукты в мире, а также... Соңғы 2 ай бойы Украинадағы отын бағалары бұрын соңды болмаған рекордтық көрсеткішке жетті. Оған әрине мұнай өнімдердің әлемдік бағасы мен ұлттық ақшаның құнсыздануы кері әсерін тигізіп тұр. Бензин және газ бағасының Еуропадағы құны да тұрақсыз. Демек, Украина отын нарығындағы жағдай қиын кезеңді басына кешіруде. Тамыз және қыркүйек айында бензин және дизель отынның бағасы 10% артқан. Әлемдегі мұнай бағасының бұлай құбылуы Украина экономикасына салқынын тигізіп тұрғаны белгілі. Алайда мұнай және мұнай өнімдеріне қатысты баға саясаты Украина ғана емес, әлемнің барлық елі үшін өзекті. Тығырықтан шығудың бірден бір жолы мұнай және мотор отынын өз елінде өндіру, дейді бүкіл әлемдік мұнай кеңесіне қатысушы мамандар. Мұндай мазмұндағы пікірге Украина сарапшылары да қосылады. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, Хабар 24, Украинадан.